азар демалып ала, азар демалып ала. Шаңдап қалды ғой. Я көбінесе. Бәрі жақсы болса екен. Нәрсе? Прямой эфир. Я күшті. А, не істері жаман. Сотына жиналған қалайық. Апалар отырым не. Біржан, не айтасың? Не айтасың? Әділді жеңсін. Әрқашанда елім деген ерлерді, әрқашанда елі қолдайды. Біз мұндағы еліміз қазір келіп отқан, елдерді қолдап отқан. Әділдік орнасын, бостандық, шындық қашанда ол шырайлы ғой, жеңеді қалай. Шындық үшін құлдық санадан арылуымыз керек, жеңіс керек. Әділ, бір ауыз сөйлесең. Барлықтарыңызға сәлем, Тараз қаласынан жалынды сәлем. Серікжан ағамызға мың жылда бір тума азаматқа осы Тараз қаласынан келі, Тараз қаласынан қолдауға толысымызға беруге келіп. Барлық Тараз қаласында осында челленджді сіздерге жібердім. Рахмет. Ендігімізге барамын. Гүлзира, бір ауыз сөйле. Тікелей эфир. Не айтасыз сотқа? Серікжан аға туралы бір-екі ауыз айт. Я мен Серікжан ағаның бүгінгі сотында қолдап қуаттаймын. Серікжан аға арыздыққа шықтым. Қытайдың саяси үйренуді жұтқанда арыздың арқасында, ақпараттың арқасында Серікжан Қытайдың шындығын айтқандықтан мен сол жақта 2 жыл тұрып келдім. Серікжан ағаға бостандық, Серікжан ағаның айтқаны шындық, ашты шындық, ақиқат. Қытайдың саяси үйренуі өтірік емес шын. Мен сол жақта 2 жыл тұрып сол арыздың арқасында, сол арыз халықараға барғандықтан, ақпараттың арқасында міне еліме аманетінен келдім. Бірінші Алланың арқасы, екінші Серікжан ағаның арқасы. Сол үшін Серікжан ағаны қолдаймын, қуаттаймын. Серікжан аға әділдікті, шындықты айтқан. 21-ші ғасырдағы қазақтың тұңғыш батыры Серікжан аға бостандыққа шықты. Уай, молодец. Сіз бір-екі ауыз айтасыз. Серікжан бауырымыз арамыздан ана бәйге жылқылардың ішінен бір жүйрігі болады ғой. Сол сияқты арамыздан атып шыққан осы жүйрік бәйге қосқан бір азамат еді, бір мықты. Бәріміздің арамыздан озып шыққан. Соны қайсысы көре алмай тұсаулап қойды екен соны. Тұсау салып. Сондай батырларымызға тұсау сала берсек, есектер озады ғой. Сол есектерді оздырмау керек. Дұрыс па? Болды сол. Рахмет. Мына кісінің баласы, білемін бұл кісіні мен. Ата, айтыңызшы, балаңыз қанша, қай кезде ұсталды? Балам 2017 жылы 10 айдың 5 күні кеткен, 25 күні кеткен, 11 айдың 2 күні ұсталды. Қазақстанға көшіп келгендігі үшін ұсталды ма, қалай екенін білмедік. Әзір Текес ауданы түрмесінде жатыр. Бір жылға айтып жүрсіз. Сотталып кетті ма? Сотталып кетті ма? Бір жылға сотталды деген сөзді естіп жатырмыз. Бірақ ешкім қатынаспаған оған. Ояқтағы қыздарымнан да ешқайсы қатынаспаған. Бір жылға сот кесілді деп әзір сонда оқып жатырмыз. Үшінші дәреже? Өзі үшінші дәрежені мүгедек, қолы шолақ. Қиыншылық тартып жатыр. Мына жерде бала шағасы қиыншылық тартып. Қытайда барлығы босады деген өтірік сөз ғой, иә? Сіздің балаңыз әлі шыққан жоқ. Шыққан жоқ, түрмеде. Текес ауданының. Барлығы сотталып кетті, иә? Бір жылға сотталып кетті деген сөзді естіп жатырмын. Жақсы, Алла жеңілдігін берсін аға. Серікжан жолдас. Осы біздің алаш азаматтардан кейінгі ең қаншыл қазақшыл азамат еді. Бұны әзіргі билік мақсат түрде қамап отыр. Бұл қамап отырғандығына наразымыз. Мына бүгін қазақтың халқының дауысы осыған куә. Бұған сөзсіз бостандық беру керек. Рахмет.
Hostalde. Çelişti. Evet, sonu seyir. Hatta yine ajakta kısa yetişir olayım. Çelişti. Сержант тура селиса. Бринос. Ай байлыгым жетпейди. Орша селинс. Бір-екі ауыз айсаңшы. Бүгін Сержанның сотына келіп тұрмыз. Аллах қаласа, қазір сағат жетілерінде соттыңыз. Енді Сержанды босатып деп үміттенеміз. Сеніміміз бар. Сеніміз бар. Осы халықтың бәрі соны қолдап келіп тұр. Басқалай ешқандай ой жоқ бұл халықтың. Сержанды босатса болды. Халық риза, біз риза болып кете береміз. Осы. Дұрыс айтасыз. Айтыңыз, бостандық. Сөйлемейсіздер ма? Приказ. Свободу полит заключенных. Свободу полит заключенных. Свободу полит заключенных. Thank you.